Брат, Иә, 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 басталды. Басталды. Ассалаумағалейкум, ағайындар. Сіздермен бүгін Jet Set каналы. Иә, қанша? 2 ай ма, 3 ай ма, короче, түсірмедік. Короче, тренировка болып қалды, анау болып қалды, мынау болып қалды, короче, қол босамай қалды. Сабақ. Сабақ, БЖБ, сабақ болды еще, БЖБ, короче, тірлік көп болып кетті. Енді құдай қаласа, жаңа жылға қарай бастадық. Енді, короче, бүгін бізде жаңа челлендж, типа, қалай болады? Мысалы, бірге бір да таза дуэль, иә. Сөйтіп. 16-ның сыртынан, чисто 16-ның сыртынан тебейік, иә? Тек қана, иә? Вот тек 16-ның сыртынан. Так, Қанша удар? Бірінші точкадан 5, жоқ, бірінші удар, бірінші удардан 5, ортадан 5, и анадан 5, үш удар, үш точкадан. Короче, қазір бірінші видеода енді менің андайым ниет, ниетпен соперник. Нет. А, Нет. Ниетке қанша коэффициент? 1-0-1. Тимаға, Тимаға. Тима. Жоқ, жоқ саған. Клинг вампир, Вот, давай, клинг, бастап клинг кеттік, вампир. Клинг, клинг вампир. Бұл сенбілік секір сенбі бир. Yeah, клинг, клинг вампир. Бірінші серияны мына жақта 5 удардан мен бастайтын болдым. Давай. Дайынсың ба? Это безумная любовь, паразита музыка двору. Это свобода для души моей и близких пацанов. Это безумная любовь, паразита 5 музыка. Очко алам деп үміттемін. Ну-ка, давай. Ой. Ой, хорош. Ну-ка, молодец. Үшінші удар. Пока 3 очко. Ну-ка, Шанс, забери. Тимурға шанс бермеу керек. Брат, на кону не тұр, брат. Бесінші удар, ештеңке деймін. Тимурдағы 5 удар бар. Менде пока 3 забитый. Ну-ка, 10 мың теңге, ей. Ой, Фора бердім, фора. Последний ғой? Иә, иә, фора бердім. Точка. Бірінші удар. Брат, 0, 0 забитый қыз, брат, 0. Давай, Нурлан. Ой, Уверенное начало, уверенное начало. Хорошо, хорошо. Вот, короче, мынау ничья болады или мен ұтамын. Орта қиын болды енді, мына жақта салып ал, брат. Болды. Вот. Ұтып тұрмын мен енді. Екі, брат, екі удар тебесің ба? Ничего. Брат, екі удар тебесің ба? Тебемін. Тебесің ба? Конечно. А, иә, очко керек. Ну, очко керек қой. Мен просто қыздыруыман. На точкадан, на точкадан мен ұтып тұрмын. На точкадан. 3-те 0 пока. Просто 3-те 0 болып бітеді. Хорошо, Нурдан, красавчик. Хотя бы бір гол қазір. Так, жо. Дальныйға, дальныйға. Саламат, саламат. Төрт удар, 0 забитый. Не мынау енді? Болды, кетті ғой. Что за удар это? Что за удар? Енді екінші точкадан көреміз қазір. Пока счет 3-0. Екінші точка центр. Счет 3-0. Ойбай, сразу жіберейін назад. Мен просто соған маған себебім Ортадан ше. салу қиын болады енді. Брат, мен просто жаурап тұрмын, содан кейін шайдым. Кетті. Ой, хорош! Ой, ну-ка, кошка! Девятке ұшып жатқан доп еді мынау ше. Ничего, нормально. Ой, кошка. Хорошо, жақсы, жақсы. Не болды маған? Әдемі. Не болды? Доп жеңіл ма? Или Нұрдан қуалап тастады? Ой, ну-ка, хорошо, хорошо. Е, айттым ғой. Красавчик. Центр оңай болмайды деп айттым. Қара, қара, осы жерде бес удар. Бес Брат, гол екінші, соға алмай ма? брат, центр оңай емес анау. Міне төртінші гол, иә? Lambo and Ноль drive. забитый. Тазы ғой, I тазы. was in the lab, you were on my mind. But all I really do is just go. I was in the bando a long, long time. Need to get the Lambo and drive. Төрт гол енді. Бесіншісін салу керек. Айттым, центр оңай болмайды деп, пока біреу забитый. Бесеу. Хорошо. Осылай кетеміз дальше. А, екінші удар ма? Ойбай, екінші точка. Уже мандаж вот 5-0-дан кейін. Счет 5-0. Давай, ну да, брат, тащи. Е, мына замогын жабу керек екен ғой. Я, гол сала алмадым десем. Нольмен қайтару керек деймін. Кетті. Уверенно. В том же духе, брат, в том же духе. Қазір асып кетеді ана жақтан. Плохому танцору яйца мешают деген осы ғой. Е, Джува. Я лечу, это джетпак. Танец на луне. Үшінші удар ма? Хорош! Нөл әлі нөл, жігіттер. Нені? Комментарийда, брат, сені жамандайын деп тұр ғой. Створ барып жатқан жоқ қой. Короче, мен размин істеп комментарийда не қылмаңдар, мақма. Размин істеп отырмын. Размин істеп отыр. Теуіп размин жатады. О, туылғанда размин. Кетті мына аспанға. Хорош, Нұрда. Аяқпен ғой, аяқпен. Соңғы удар ма, брат? Нөл әлі забиті, нөл. Хорош. Красавчик, брат. Енді үшінші точка вообще қиын болады. Или сол аяқ, или оң аяқ болады. Или бүйтші, брат. Брат, көресің ба, оң. He is mine in the end. Him and I, him and I. Короче, Нұрдан айып етпейсіңдер. Әтеге сатқан жоқ, разминкасыз тұр. Неге родной жоқ, ашып беріп жатыр ворота. Жоқ, Қара қазір, жібереді брат, қазір. Разминкасыз тұрсың ғой, брат, ә? Көрдің бе? Сен маған еще теуіп алдың ғой, біз ана жақта сюжет, сценарий жазып жатқанда. Сәл ақ қалды. Вот менде шанс жоқ, ә? Жетеу момент, ә? Е, қумай, Жетеу, брат. Бесеу или алтау. Алтау, алтау, алтау. Наемщик. Вот это наемщик. Алты Жетеу. забитый. Міне, үшінші удар. Кәдімгі наверное, бес ударыңды соғып тастаймын ба ше? Сонымен жылап жүрмей. Былай. Сол ақ тебеміз. Осын соқсаң ше, жүкеңнің атынан 1000 теңге жыбы саған. О, крыса. Енді счет 6-0 болғаннан кейін сол ақ теппей ақ қояйын дедім. Соңғы ударың ба? Иә, иә. Енді Тимур не істейді екенін көреміз қазір. 5 удары бар. Пален ұтылып тұр ғой бірақ. Жел деген міне мынандай ол. Ha, көрейік мына жақтан. Всё, о, мынау. Нұрдан қара. Артық хотя бы басына. Нұрдан қора беріп отыр. Басына тигізіп. Хотя бы нөлмен кетпесін деп. Еркек же басқа доба аламыз, анау жері. Жігіттер Каспий Голд номер жазып жіберді, соған ақша аударасыңдар ғой жаңа допқа. Доба. Сендер үшін түсіріп жатырық енді. Оңай емес қой түсірген. Бош ау. Бірақ главное сендер поддержкаларың ол біздің лайк и подписка ғой, жігіттер. Бош. Мен бүйтіп қатты өттім, бар ма, білесіңдер ма? Тур удар бар, сәл қалды, сәл қалды. Вот так осталось. Короче, е-мое, басынан түсіреге. Болмайды, болды. Мен анау голдарымды, ё-моё. Мен анаға тұрайын. Көтекке, тура қадайын ше. Мияқ жап. Ой. Не дейміз? Қазақ сөзге кедейміз. О, көрдің ба? Сол аяқпен жақсы. Екінші анау жеңіл жібер. Жай деп жай кетіп қалды. Енді 6-0 счет. Тимурды айып етпейсіздер. Нұрданды да. Нұрдан ештеңке берген жоқ, просто без разминки тұр да. Мен де. А так бәрі красавчики. Анау разминкамен деп те, құдай ақы бағана 3-4 рет деп. Короче, кәл екінші видео Жубамен Ну-ка екеу. Андай цитата бар ғой. Вне поля вы друзья, а на поле соперник деген. Я лечу, это джетпак. Танец на луне, сзади бэкпэк. Енді Әлі үшінші орынға видео болады. Иә, осы видеоны енді лайк басып, комментарий жазып, подписка жасап, және де достарыңа таратыңдар. И та видеоролик көп шығып қалған үшін айып етпейсіздер. Өздерің білесіздер қазіргі проблемаларды. Сабақ болады, трек болады, оның бәрін қазір қосып істеу оңай емес. Сондықтан сіздерден лайк күтеміз және де подписка. Брат, не дейсің сен? Етке қосам. Ұят па, брат, 6-0 болады. Өте айырым. Давай. Важные дела, убитые тела дома. Я с раннего утра уже на движниках фома. Жігіттер, жанып тұрған үміттер. Тут все изменит один день, көтіңді көтер. Не сможет тебя удержать на высоте. Хочешь много денег?